Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін бізде сенбі күні, яғни бұл дегеніміз, бүгін бізде UFC 299 турнирі Американың Майами қаласында өтетін болады. Басты main event. Жеңіл салмақтағы супер жұлдыз қазіргі чемпион Шон О'Мәли өзінің белбеуін Марлон Чито Вераға қарсы қорғайтын болады. Яғни бұл кездесу рематч, яғни реванш болып табылады. Бірінші кездесулерінде 2020 жылы UFC 252 турнирінде Марлон Чито Вера Шон О'Мәлиді техникалық нокаутпен жеңген болатын. Шон О'Мәлидің жарақатына байланысты енді осы жылы 4 жылға жуық уақыттан кейін реванш болайын деп жатыр. Co-main event. 70 кг салмақтағы ата аңызға айналған жауынгер, UFC-дің ең аңыз адамдарының бірі, жарық жұлдыздарының бірі Дастин Порье рейтингтегі 3-ші орын, номер 12-ші орындағы тұрған франциялық Бенуа Сен-Денеге қарсы қорғайтын болады. Бұл кездесудің маңыздылығы, бұл кездесу жай ғана 3 раундтық емес, бұл кездесу co-main event болғандықтан арнайы 5 раундтыққа арналған болып отыр. Тамашалаймыз достар. Достар, осы шығарылымда, осы UFC 299 турнирінде өнер көрсететін жауынгерлердің кездесулеріне тоқталып, мен өзімнің фавориттерімді таңдайтын боламын. Сіздерде уақыттарыңыз болса, алтын уақыттарыңыз бөле отырып, комментарийға осы кездесулердегі фавориттерді кім деп ойлайсыздар, соны жаза кетіңіздер. Сонымен достар, біздегі ең ерте прелимдарды бастайтын бірінші кездесу ол Шотландияның өкілі Джоан Вуд пен Украинаның өкілі Марина Мороз арасында кездесу болып табылады. Бұл кездесуде америкалық эксперттердің ойы бойынша фаворит ретінде Марина Мороз көрініп отыр. Өйткені ол жас, ал Джоан Вуд болса осы ММА карьерасындағы ең соңғы кездесуді өткізейін деп отыр. Яғни бұл кездесуде мен әрине өзіміздің америкалық әріптестерге америкалық сарапшылардың ойына қосыла отырып, Украинаның өкілі Марина Мороз жеңеді деп ойлаймын. Екінші кездесу біздің бауырымыз аса жеңіл салмақта 57 кг салмақта өнер көрсететін Асу Алмабаев Американың өкілі CJ Вергараға қарсы шығатын болады. Бұл кездесуде әрине біз өзіміздің отандасымыз Асу Алмабаевқа жақтасатын боламын. Америкалық эксперттердің, сарапшылардың ойы бойынша да Асу Алмабаев осы кездесудегі фаворит болып табылады. Өзіміз білетіндей Асу Алмабаевтың карьерасында небәрі 2 ғана жеңіліс бар, дегенмен де оның қарсыласында CJ Вергарада жеңіліс өте көбірек. Сондықтан да америкалық эксперттері, сарапшылар да сонымен қатар менің ойымда Асу Алмабаев өзінің тұрып-тұру соғысу әдісінде, грэпплинг, күрес әдісінде жақсы қолданады деген ойдамын. Және де ол менің ойымша осы 3-ші раундқа жеткізбей қарсыласын сабмишнмен жеңеді деген ойдамын. Одан кейінгі олардың кездесуінен кейін кездесу бұл аса ауыр салмақтағы кездесу. Кубаның өкілі бұрынғы олимпиаданың таэквондодан қола жүлдегері Робелис Диспайн мен Американың өкілі Джош Парижин арасында өтеді. Бұл кездесуде эксперттердің ойы бойынша да, менің ойым бойынша да кубалық Робелис Диспайн жеңеді деген ойдамын. Ол өзінің карьерасында небәрі санаулы ғана кездесу өткізген, бірақ өте қысқа карьерасының арқасында Dana White Contender сериясының арқасында UFC-ға келіп отыр. Яғни бұл кездесуде Робелис Диспайн айқын басымдықпен фаворит болып тұр. Одан кейінгі кездесу бізде Мишель Перейра, Бразилияның өкілі Мишель Перейра мен Польшаның өкілі Михаил Алексейчук арасында өтетін кездесу. Мишель Перейра бұрынғы жартылай орта салмақта өнер көрсеткен жауынгер, топ 15-ке кірген кезінде, қазіргі кезде орта салмаққа ауысқан. Мишель Перейра мен Михаил Алексейчук арасында кездесуде мен Бразилияның өкілі Мишель Перейра жеңеді деген ойдамын. Өйткені Мишель Перейраның джуджутсу өте жақсы дамыған, және де осы джуджутсуны қолдана отырып сабмишнмен жеңеді деген ойдамын. Одан кейінгі кездесу бізде осы ерте прелимдарды аяқтайтын кездесу Молдованың өкілі Йон Куталаба мен
Бразилияның өкілі Филиппе Линс арасында өтетін кездесу. Бұл кездесу жартылай ауыр салмақта өтетін кездесу болып табылады. Гион Кутелаба ол өте жаңағы көз түйістіру рәсімінде өте ерекше көзге түсетін жауынгерлердің бірі. Халықтың образына кіріп, өзін жап-жасылға бояп шығатын осындай бір образға кіріп жүретін Молдованың өкілі. Бірақ дегенмен де соңғы кездесулерінде ол сәтсіз өнер көрсетіп жүр. Бірде жеңіледі, бірде жеңіске жетеді. Бірақ та бұл кездесуде мен Бразилияның өкілі Филиппе Линс таңдайтын боламын. Филиппе Линстің джиу-джитсу өте жақсы дамыған, және де жаңағы осының алдында кездесу секілді Филиппе Линс джиу-джитсуны қолдана отырып сабмишн мен болмаса грэпплинг арқылы техникалық нокаутпен жеңеді деген ойдамын. Одан кейінгі кездесулер біз прелимға өтетін боламыз. Жай прелимдер. Бұл прелимдер, құрметті көрермендер, бұл прелимда кездесулер негізінде UFC-дің мейн кардына жарайтын кездесулер. Бірақ та осы UFC 299-ның өнер көрсететін жауынгерлердің қандай екендіктерін білсеңіздер, бұл прелимдағы жауынгерлер де менің ойымша мейн кардта өнер көрсетуге жарайтын жауынгерлер. Сонымен біздің прелимдағы бірінші кездесу ол осы Бекзат Алмахан бауырымыздың салмағындағы, яғни жеңіл салмақта өнер көрсететін жауынгерлер. Топ 15-ке кіретін номер 13-ші орында тұрған Бразилияның өкілі Педро Муньес пен осы топ 15-ке кіргісі келетін Американың өкілі Шон О'Мallейдің командаласы Кайлер Филлипс арасында өтетін болады. Педро Муньес бұл атақты жеңіл салмақтағы жауынгерлердің бірі. Ол топ 15-те жүргеніне соңғы 6-7 жыл болды. Ешқашан бұл топ 10-дық 15-тіктен түскен емес. Сондықтан да бұл өте тәжірибелі жауынгер. Кайлер Филлипс та бұл Шон О'Маллеймен бірге жаттығып, Шон О'Маллейдің салмағында өнер көрсететін болғандықтан, екеуі әрдайым спаррингтерін бірге өткізетін жауынгер. Бірақ та мен бұл жолы тәжірибені таңдаймын. Сондықтан да Педро Муньес нокаутпен болмаса сабмишнмен жеңеді деген ойдамын. Одан кейінгі кездесу біздегі 70 кг салмақта өтетін, американдықтардың тілмен айтқанда 155 паунд салмақта өтетін номер 6-шы Польшаның өкілі Матеуш Гамрот пен номер 11-ші орында тұрған бразилиялық Рафаэль дос Аньос арасында өтетін кездесу. Бұл кездесуде өте қызу талқыға түсіп жатыр қазіргі кезде америкалық сарапшылардың арасында. Өткені Матеуш Гамрот осы UFC 299 турниріне, яғни өткен жылы қазан айында өткен турнирде Ислам Махачев пен Александр Волконовский кездесуінде бэкап файтер болған, яғни осы кез келген жауынгердің біреуі жарақат алып қалған жағдайда, болмаса бойға шыға алмай қалатын болса, сақтандыру, яғни страховка ретінде осы Матеуш Гамрот салмаққа өлшенген болатын. Бұл кездесуде мен әрине қазіргі жоғары рейтингта тұрған, қазіргі кезі жақсы рейтингта көтеріліп келе жатқан Матеуш Гамротты таңдайтын боламын. Рафаэль дос Аньос та мықты жауынгер, бірақ та ол әрине осы жақын 1-2 жылда өзінің карьерасын аяқтайды деген ойдамын. Өйткені ол дәл қазір Рафаэль дос Аньостың жасы 39-ға келіп отыр. Одан кейінгі кездесу бізде әйелдер арасындағы аса жеңіл салмақтағы, яғни 57 кг салмақтағы атақты Валентина Шевченко мен салмағында өтетін кездесу. Бірақ біз білеміз, бұл салмақта дәл қазіргі кезде чемпион Мексиканың өкілі Алекса Грассо. Бұл жолғы кездесу 57 кг салмақтағы номер 4-ші орында тұрған Кейтлин Серминара, яғни біз білетін болсақ, егер ММА-дің саласында сіздер өте көп жақсы зерттеген болсаңыздар, бұл Кейтлин Серминараның бұрынғы тегі Кейтлин Чукайген, яғни өзінің армениялық ата-бабалары бар, сондықтан да оның өзінің тегі Кейтлин Чукайген, бірақ та тұрмысқа шыққаннан кейін өзінің тегін өзгертіп Кейтлин Серминара болған. Бұл жауынгер қыз бұрын Валентина Шевченко мен осы 57 кг салмақта белбеуге таласқан жауынгер болып табылады. Дәл қазіргі кезде номер 4-ші орында тұр. Оның қарсыласы номер 6-ші орында тұрған Мэйси Барбер. Дәл қазіргі сәтте осы 57 кг салмақта болашақ чемпион болады-ау деген жауынгер қыздардың біреуі. Ол атақты Юрайя Фейбердің залында Team Alpha Male деп аталатын Калифорнияның Сакраменто қаласында жаттығады. Мэйси Барбер соңғы кездесулердің барлығын
өте жақсы жеңістермен аяқтап жүр. Соңғы кездесуінде Бразилияның атақты жауынгерлерінің бірі Аманда Рибаста төрешілердің айқын басымдылық шешімімен жеңген болатын. Дәл қазіргі сәтте осы флайвейттағы мен Конор Макгрегор боламын деп жүрген Мэйси Барбер осы кездесудегі фаворит деп есептеймін. Америкалық эксперттердің ой бойынша да осы Мэйси Барбер осы кездесудегі фаворит болып табылады. Одан кейінгі кездесу прелимдарды аяқтайтын аса ауыр салмақтағы өте мықты топ 5-ке кіреді деген жауынгерлердің арасында өтеді. Яғни топ 5-ке кіретін 5-ші орында тұрған американдық Кертис Блейдс пен нөмірі 7-ші орында тұрған бразилиялық Жайлтон Алмейда арасында өтетін кездесу. Бұл кездесу өте тең дәрежеде өтеді деп күтілуде. Неге десеңіздер, өйткені Кертис Блейдстің күресі де жақсы дамыған, грэплингі де жақсы дамыған, және де оның соққы жіберу, тік тұрып соғысу деңгейі де өте жақсы дамыған жауынгер. Ал Жайлтон Алмейда Бразилияның өкілі. Ол Бразилияның аса ауыр салмақтағы Хабибі деген атқа ие болып жүр соңғы кездері. Өйткені дәл қазіргі осы кездері осы Жайлтон Алмейда өзінің қарсыластарын барлығын қысым көрсету арқылы бірде-бір қимылдатпай, ешқандай кеңістік бермей октагон ішінде осы қарсыластарының барлығына қысым көрсету арқылы оларды грэплинг жасап сабмишнмен жеңіп жүр. Яғни осыған қарап эксперттердің барлығы Жайлтон Алмейданы дәл қазіргі ауыр салмақтағы Хабиб деп есептеп жүр. Және де эксперттердің ойына келетін болсақ, дәл қазіргі сәтте Кертис Блейдс пен Жайлтон Алмейданың жеңу дәрежесі дәл қазіргі сәтте бірдей деңгейде тұр деп айтсақ болады. Дегенмен де сәл ғана басымдықпен Жайлтон Алмейда жеңеді деп күтілуде. Яғни оның пайызбен айтатын болсақ, Жайлтон Алмейда өзінің қарсыласын 54-те 46%, яғни Жайлтон Алмейданың еншісінде. Бірақ та бұл кездесуде кез келген соққы, кез келген сабмишн шешіп кетуі мүмкін. Сондықтан да бұл кездесуде менде 54 болмаса да 51% осы Жайлтон Алмейдаға беріп отырмын. Одан кейінгі кездесулер, яғни мейн-картта өтетін кездесулер, мейн-картта ашатын бұл Бекзат Алмахан бауырымыздың салмағындағы 61 кг салмақта өнер көрсететін Ресейдің өкілі, бұрынғы чемпион, бұрынғы уақытша чемпион болған Петр Ян мен Қытай өкілі, дәл қазіргі сәтте хайпта жүрген Қытай өкілдерінің бірі Сонг Ядонг арасында өтеді. Дәл қазіргі сәтте Петр Ян нөмірі 4-ші орында тұр, ал Сонг Ядонг нөмірі 7-ші орында тұрған жауынгер. Біз білеміз, Петр Ян соңғы 3 кездесуінде жеңіліп келе жатыр. Дегенмен де біз Ресейдің өкілі болса да бауырымыз, яғни қазақ менеджері Саят Абдрахмановтың қол астында болғандықтан бұл кездесуде мен Петр Ян төрешілердің шешімімен болсын жеңеді деген ойдамын. Бірақ бұл кездесуде атап өтетін нәрсе, бұл екі жауынгерде өте боксқа арқа сүйейтін жауынгерлер, яғни тік тұрып соғысуды құптайтын жауынгерлер болып табылады. Сондықтан да бұл кездесуден кез келген нәрсе күтуге болады. Дегенмен де мен өзімнің ойымда Петр Ян жеңеді деген ойдамын. Нокаутта болуы мүмкін, төрешілердің шешімімен баруы да мүмкін. Одан кейінгі кездесу Шавкат Рахмонов бауырымыздың салмағында 77 кг салмақта өтетін кездесулер. Бұл кездесуде осы салмақтың аңыз адамы, бұрынғы титулға үміткер бразилиялық Гилберт Бернс, яғни Гилберт Бернс бұл Шавкат Рахмоновпен бірге осы дәл Майами қаласындағы Килклифф залында бірге жаттығатын жауынгер. Екеуі де бір тренердің қол астында өнер көрсетеді. Яғни Шавкат Рахмонов нөмір 3-ші орында тұрса, Гилберт Бернс нөмір 4-ші орында тұрған жауынгер. Дегенмен де Гилберт Бернстің қарсыласы осы соңғы кездері Шавкат Рахмоновпен шығам деп жүрген, осы Гилберт Бернсті жеңсем Шавкат Рахмоновпен шығуды мақсат қойып отырмын деген Австралияның өкілі, боксы өте жақсы дамыған Джек Далле Мадаленаға қарсы өтеді. Яғни нөмір 4-ші орында тұрған
жауынгер мен нөмірі 11-ші орында тұрған жауынгер бір-біріне қарама-қарсы шығатын болады. Гилберт Бернс, яғни соңғы кездесуінде біз білетін Белал Мухаммадқа төрешілердің шешімімен жеңілген болатын. Ал Джек Делла Мадалена өткен жылы қыркүйек айында Кевин Холландты төрешілердің раздельный решениемен осы жеңген болатын. Бұл кездесудегі фаворит ретінде эксперттердің барлығы, яғни 50-50 деп отыр, бірақ та мен өзім Гилберт Бернске жақтасамын. Яғни бұл аңыз адам, сондықтан да Гилберт Бернс өзінің орнын сақтап қалады деген ойдамын, нөмірі 4-ші орынын. Одан кейінгі кездесу бізде UFC-да дебютін жасайтын, атақты Беллаторда аты шыққан, жалпы MMA әлемде атағы шыққан британдық Майкл Веном Пейдж. Майкл Веном Пейдж өзінің UFC-дағы дебютін жасайтын болады. Оның қарсыласы бағана жоғарыда атап өткен жартылай орта салмақтағы номер 13-ші орында тұрған, яғни топ 15-ке кіретін алдындағы Джек Делла Мадаленадан қыркүйек айында жеңілген американдық Кевин Холланд, яғни Техас өкілі. Кевин Холланд пен Майкл Веном Пейдж арасында, яғни MVP арасында өтетін кездесу. Бұл кездесуде мен Кевин Холланд өзінің сабмишн, яғни грэпплинг әдісімен жеңеді деген ойдамын. Бірақ екі жауынгерде нокаут күші бар. Және де MVP-да бір өте ерекше стиль бар. Өйткені MVP ол каратемен айналысқан. Карате стиль өте керемет қолданатын, сонымен қатар кунг-фу әдістерінде өте керемет қолданатын жауынгер. Ал Кевин Холландтың жалпы MMA карьерасы кунг-фудан басталған болатын. Сондықтан бұл кездесуде өте қызық өтеді деген ойдамын. Одан кейінгі кездесу біздегі co-main event. 70 килограмм салмақта өтетін аты аңызға айналған бұрынғы уақытша чемпион, бұрынғы титулға үміткер Дастин Даймонд Порье, яғни Дастин Алмаз Порье мен Францияның өкілі Бенуа God of the War Сен-Дени, яғни соғыс құдайы қазақша аударғанда, осы жауынгерлер арасында өтетін болады. Яғни номер 3-ші орында тұрған Дастин Порье, номер 12-ші орында тұрған Бенуа Сен-Дениді қабылдайтын болады. Яғни UFC Бенуа Сен-Дениге топ 5-ке кіруге, бірден кіріп кетуге үлкен мүмкіндік беріп отыр. Сондықтан да бұл кездесу өте қызықты өтеді, құрметті көрермендер. Фаворит ретінде сарапшылардың ойыны бойынша Бенуа Сен-Дени есептеліп отыр. Өйткені сарапшылардың ойы бойынша Дастин Порье соңғы кездері бірде жеңеді, бірде жеңіледі, солай келе жатыр. Соңғы екі кездесуінде ол соңғы екі кездесуіне тоқталатын болсақ, 2022 жылы қараша айында Майкл Чендлерді сабмишнмен жеңсе, одан кейінгі кездесу 2023 жылы шілденің аяғында Джастин Гейджіға нокаутпен ұтылған болатын. Ол нокаутты барлығыңыз көрген боласыздар, яғни Джастин Гейджі Дастин Порьенің басынан теуіп құлатқан болатын. Ал Бенуа Сен-Дени соңғы 5 кездесуінің барлығын уақытынан бұрын жеңіп келе жатқан жауынгер. Сондықтан да фавориттердің ойы бойынша сарапшылардың ойы бойынша Бенуа Сен-Дени фаворит. Бірақ мен өзімнің ойым бойынша Дастин Порье бұл өзінің топ 5-те орын сақтап қала отырып, болашақта Ислам Махачевпен шығады деген ойдамын. Өйткені Дастин Порье ол нағыз ешқандай маска, ешқандай образға кірмейтін нағыз жауынгерлердің бірі. Сондықтан да Дастин Порье жеңеді деп ойлаймын. Ал басты мейн-ивентқа келетін болсақ, Шон О'Мalley мен Марлон Чито Вера арасында өтетін кездесу. Шон О'Мalleyдің сөзі бойынша бірінші кездесуде ол жарақат алуына байланысты Марлон Чито Вера жеңіп кетті деп ойлайды. Бірақ та жеңістің аты жеңіс. Бірақ та біз эксперттердің ойына жүгінетін болсақ, бұл кездесуде фаворит ретінде Шон О'Мalley болып есептеліп отыр. Шон О'Мalleyдің, яғни қандай арық болса да, қандай бұлшықеттер анық көрініп тұрмаса да, оның оң қолының күші қандай екенін барлығымыз білеміз. Ол осы оң қолының бір ударымен-ақ талай адамды ұйықтатып жүрген жауынгер. Соңғы кездесуі, яғни тамыз айында Американың Бостон қаласында UFC 292 турнирінде ол бұрынғы чемпион Алджимейн Стерлингті техникалық нокаутпен жеңген болатын. Яғни осы оң қолының арқасында Алджимейн Стерлингті нокдаунға жіберіп, оны орнынан тұрғызбаған болатын.
Ал оның қарсыласы Марлон Чито Вера да өзінің қарсыластарын нокаутпен, техникалық нокаутпен жеңіп жүрген жауынгер. Соңғы кездесуде төрешілердің шешімі бойынша дәл сол UFC 292 турнирінде Педро Муньосты жеңген болатын. Сонымен, құрметті көрермендер, мен өзімнің осы UFC 299 турниріндегі фавориттерімді айтып шықтым. Егер де сіздердің фавориттеріңіз басқа болса, бос кездесулердің барлығына болмаса да кейбір кездесулердің фавориттерін атап өтіңіздер. Және де бастысы каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Күндеріңіз жақсы өтсін, және де UFC 299 турнирін жіберіп алмаңыздар. Это только начало Шуга-эры. Чито, где ты? Марлон Чито Вера, рекордсмен по количеству финишей в истории легчайшего дивизиона. И единственный, кто одержал победу против Шона О'Мелли. У О'Мелли что-то не так с ногой? Да, с правой. Добро пожаловать на шоу Чито, на мое шоу. Я выиграл бой, но я хочу еще раз надрать ему задницу. Ему дико повезло, он это знает. Я его нокаутирую. Шон О'Мелли — это мастер по вырубанию оппонентов. Марлон Чито Вера — один из самых опасных парней. Малейшая ошибка, и он снесет тебя. Бриллиант Лафайета, Луизиана. Дастин Порье, сертифицированная легенда UFC. Бенуа Сен-Дени. Мы смотрим на будущую звезду легкого веса. Я иду за всеми. Многие фанаты уже начали сомневаться, что это когда-то произойдет. Нам не терпится увидеть его в UFC. Против Кевина Холланда. Он один из самых всесторонне развитых бойцов в игре. Он может доставить серьезных проблем любому в дивизионе. Келесі кездескенше.